Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Отандық медиа кеңістікте 5000-ға жуық бұқаралық ақпарат құралы тіркелген. Олардың 200-ден астамы телеарна, 90 радио және қалғаны газет журналдары мен интернет басылымдар. Кез келген ақпаратты жарияламас бұрын оның шынайылығына мән беру керек. Мұндағы жауапкершіліктің салмағы ауыр. Бұл туралы Астана Медиа Уик шеңберінде хабар агенттігі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы және ұлттық медиа қауымдастығының төрағасы Кемелбек Ойшыбаев айтты. Модератор апталық аясында медианың реновациясы, заң, қауіпсіздік және трансформация сессиясын жүргізді. Дәстүрлі іс-шараға қатысқан әріптесім Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Медианың реновациясы, жаңару, заң, қауіпсіздік және трансформация сессиясында спикерлер құқықтық ортадағы тың өзгерістерді талқылады. Жаңашылдықтың медиаға стратегиялық әсері және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі тәуекелдер жөнінде әңгімелесті. Жасанды интеллект пен жаңа медианың ықпалдастығы, медиа экожүйенің терең өзгерістері және медиа этика тақырыптары қаузалды. Саланың болашағын анықтайтын негізгі трендтерге де болжам жасалды. Диджитал бағыты қазіргі тұрғыда осы жалпы медиа нарықтың 47% құрап тұр, телевидение саласы 36% құрап тұр, сыртқы жарнама бағыты 13%, сонымен қатар радио мен басылым жалпы 5% құрап тұр. Заң жүзінде саланың цифрландыру толық қамтылмағанын туралы да айтып өткім келеді. Қандай түрде, қандай бағытта дамып келе жатырғанын талқылайтын болсақ, біріншіден біздер енді әрине зерттеуден бастау керекпіз. Ресми түрде статистикаға сену керекпіз. Медиа апталықты ашқан Қазақстан әлемдік ақпараттық алаңда атты сессиясында ұлттық бірегейлік идеясы айтылды. Халықаралық беделді нығайту арқылы әлемдік аренада еліміздің мәдени һәм ақпараттық контентін ілгерілету мүмкіндіктері сөз болды. Астана медиа апталығының ашылуы контент-маркеттен басталды. Бұл контент-маркетта өңірден келген мықты-мықты телеарналар өзінің каналын, өзінің өнімдерін министрліктің алдында тұсауын кесті, түсіндірді. Соның ішінде атап өтетін болсақ, Түркістан телеарнасы, ТДК 42 телеарнасы, Ирбис және де Каспиан Ньюс телеарналары. Бұл телеарналардың барлығы өңірде болса да республикалық телеарналармен бірге бір қатарда тұра алатын кәсіби жағынан бір деңгейде. Гүлсанат Қалмырзақызы Шымкенттегі оңтүстік телеарнасында редактор болып қызмет етеді. Бұл іс-шараға бірінші рет қатысып жатыр. Өмірінің едәуір бөлігін журналистикаға арнаған кәнігі маман облыстық телеарналарда қазір даму барын айтты. Мәселен, Шымкенттік телеарнадан көрсетілетін өнерлі өлке жобасында жылжымалы дала студиясы жұмыс істейді. Дала студиясында біздің өңірден шыққан, атап айтқанда біздің оңтүстік телеарнасынан танылған, былайша айтқанда, республикадағы бүкіл өнер жұлдыздарын біз студияға шақырдық. Сол жерде өздерінің бұрынғы біздің алтын қорда сақталған жаңағы теле өнімдерді солардың көз алдында, міне мынаны естеріңізде ма, біздің телеарна арқылы осылай танылып едіңіздер, біздің таспа, ескі таспалар жаңағы үзінділер жасап өздерін көрген кезде таң қалды. Басқа да панельдік сессияларда масс-медиа туралы заң, журналист мәртебесі сияқты тақырыптар талқыланды. Салалық журналистикада назардан тыс қалмайды. Атап айтсақ, медицина және спорт журналистикасына қатысты шеберлік сабақтары өткізіледі. Айтулы іс-шараға Норвегиядан, Португалиядан және ТМД елдерінен бірқатар сарапшы, тәжірибелі заңгерлер, медиа сарапшылар қатысып жатыр. Астана Медиа Уик апталығының ертеңгі бағдарламасы 5-1 сессияны қамтымақ. Олардың арасында өңірлік бақ, подкаст, биг дата, яғни үлкен деректерді талдау, балалар контенті және мамандарды дайырлау тақырыптары қамтылған. Мирлан Алтынбек, Астанбек Оспанов, 24 кезі.